Сәлем баршаңызға, бүгін осындай керемет ерекше тағам дайындайтын боламыз. Дәмі тіл үйіреді, міндетті түрде жасап көріңіздер. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар, алдағы жаңа рецепті біріншілердің қатарынан білетін боласыз. Қамырын дайындаймыз. Алдымен ыдысқа бір жұмыртқа, су, тұз салып араластырып аламыз да, үстіне ұн салып, қатты қамыр илейтін боламыз. Қамырымыздың бетін жауып 20 минутқа қойып қоямыз. Салмасын дайындаймыз. Сиыр етінен фарш, пиязды майдалап турап алсаңыз да болады. Менде блендерден өткізілген, және суланған күрішті алдын ала жарты сағатқа ыстық суға салып қоямыз, сосын сүзіп аламыз. Үстіне тұз бен бұрыш саламыз, дәміне қарай, және қолыңызбен немесе қасықпен жақсылап араластырып алсаңыз болады. Демалып тұрған қамырымызды алып, жұқалап жайып аламыз, сосын шаршы бөліктеріне кесеміз. Шаршымыздың бір бұрышына салмамызды салып, екі жағын бекітіп, орап шығамыз. Мантываркаға салып, қайнаған суға қойып, буда 45 минут пісіріп аламыз. Бетіне зажаркасын дайындаймыз. Қызып тұрған майға пияз, сәбізді үккіштен өткізіп салып, жақсылап араластырып қуырып аламыз. Сосын үстіне томат пастасын салып, тағы да жақсылап араластырып қуырып аламыз. Дәміне қарай тұз қосамыз. Үстіне 2 ас қасық су қосып, піскенше отта ұстаймыз. Дайын тағамымызды 2-ге бөліп, тарелкеге әдемілеп тізіп қоямыз да, үстіне зажаркамызды саламыз. Барлық жеріне бірдей жететіндей етіп, әдемі көріну үшін жазып шығамыз. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен болған Құндызай.